қазақстандағы шетелдік компанияларда жұмыс істейтін азаматтар нарықтағы орташа жалақыдан екесеге жоқ-жоғар жоғары табыс табады мәселен өзге елдің компанияларында қызмет ететін отандастарымыз шамамен 604 жүз төрт теңгеден аса айлық алады екен бұл ақпаратты бірінші кредиттік бюроның сарапшылар жариялады зерттеуге сәйкес отандық компаниялардың орташа жалақысы 365 жүз тенге. теңге әсіресе шетелдік орта білім беру мекемелерінде қызмет ететін мамандардың табысы өте жоғары мұнда қызметкерлерге 1 миллион теңге жалақы төленеді ал қазақстандық білім беру ұйымдарындағы орташа айлық одан үш есе аз одан соң шетелдік тау кен өндірісіндегі жұмысшылардың табысы 900 жүз мың теңгеге бұл көрсеткіш осы саладағы отандық зауыттардың жалақысымен салыстырғанда 14 пайызға жоғары